Қазақ валисының королі Шамшықалдаяқтың туғанына биыл 90 жыл. Осыған орай мегаполисте аса көрнекті композиторды еске алу кеші өтті. Жиынға Шамшықалдаяқтың туған бауырлары арнайы келіп қатысып, жүрек жарда тілектерімен бөлісті. Киелі отырардың талантты тумасы Шәмші Қалдаяқовты қазақта танымайтын жан жоқ шығар. Себебі ол 300-ден астам ән жазып, қазақ вальсының король атанған ерек тұлға. Оның шығармашылығы музыка өнерінің сарқылмас байлығы мен өшпес мұрасы. Біздің ұлтымыздың бағына, қазақ халқының бағына берген аяулы соншама асыл зада перзенті Шәмші ағамызды біз қалай ұлықтасақ та, қалай оқысыменін мақтансақ та, оқысын мақтасақ та арзейді. Міне, ол енді өнеріменен мың жасап жатқан Шәмші ағамыздың екінші өмірі, өнердегі өмірінің басталғанына ол 20 жылдың көлемі бұқпалдау, одан көбірек болмаса. Міне, содан бері қарай эфирден, тойдағы әуездерден, көпшілік жиналған жерлерден Шәкеңнің әні орындалмай қалған кез болған жоқ. Қазақ эстрадасының негізін салушылардың бірі Қалдаяқовтың 90 жылдығы елімізде жоғары деңгейде аталып өтілуі тиіс. Себебі ол қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызы, қайталанбас тарихи тұлға. Осындай елден ерек азаматтың бір анадан туған бауырлары бүгінгі кешке арнайы келді. Азаматтар, құрметті халайық, құрметті келген қонақтар, бүгін мына Пушкин атындағы орталық кітапханада Шәмші Қалдаяқов ағамның мына творчестволарын қойып, оған сол ашылып жатыр екен. Бұл мына кітапхананың ұжымына, оны басқарып жүрген басшыларына, мына Шымкенттегі мына мәдениет орталықтарының басшыларында осыларды ұйымдастырып жаңағы көмек беріп жүрген бәріне рахметімді айтамын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Барлығыңызға творчестволық табыс, зор денсаулық тілеймін. Бүгін міне осы қаладағы үлкен орталық кітапхана Пушкин атындағы Шәмші ағамыздың 90 жылдығына орай бұрыс ашып отыр екен, соның ашылу салтанатты кешіне келдік. Біз өте қуаныштымыз. Мен осы Шәмші ағамның Раушан Райхан деген екі қарындасы бар, сол Раушан деген қарындасының қызымын. Бүгінгі іс-шара алғарай алға баса берсін. Ұйымдастырушы осы кітапхананың басшысына, ұжымына үлкен рахметімді айтамын. Өте қуаныштымын. Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығы өз деңгейінде насихатталып жүр. Ал оның өнерден бөлек өмірде қандай жан болғаны туралы қарындасы Райхан Қалдаяқова айтып берді. Өмірде ол өз сондай жылы, қандай адам болмасын, бала болсын, үлкен кіші болсын, барлығына бірдей жылы нелі, ақ көңіл, ешкімнің көңілін қалдырмайды, ешкімнің алдынан өйтпеген дегенде оқыса. Шәкен туған қарындасы болам, ең кіші қарындасы. Шәкенің қолында өскен, Шәкенің тәрбиесінде болғам дегенде. Енді мынау қаламызда үлкен барлық жерде іс-шара, ағаның концерттерін беріп жатыр. Енді бұл деген өте үлкен құрмет. Барлығы да Шәмші ағасын сағынған. Біздер оны сағынамыз әрине. Бүгінгі кештің басты мақсаты қазақ вальсының королі, былайша айтқанда әлемге әйгілі деп айтсақ болады, 300-ге жуық әннің авторы Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына орай ұйымдастырылған кеш. Кеш бағдарламасында не бар? Әрине, біздің көрермендеріміз осы қызықтырады деп ойлаймын. Біздің Шәмші ағамыздың әлемін аштық. Бұл жерде жеке архивтерінен Шәмші ағаның туыстарынан алынған қол жазбалары, Шәмшіға бағытталып шыққан кітаптар, Шәмшіғаның әндерінен жазылған кітаптар. Бұл кешке бүгін ең біздің қадірлі қонақтарымыз ол Шәмшіғаның туған қарындасы Райхан Қалдаяқова және Шәмшіғаның туған інісі Қадыр Қалдаяқовтар өздерінің ұл қыздарымен келіп қатысуда. Кештің басты мақсаты әрине қазаққа танымал Шәмшіні ары қарай жастарға насихаттау. Кітапхана тарапынан бұндай іс-шаралар өте көп. Біз әрине филармония емеспіз, біз бір
ән өнер мекемесі емес, бірақ бізде өнер залы, өнер сектор болғандықтан, біз ылғи өзіміздің өнердегі танымал тұлғаларды, жарық жұлдыздарымыз осылай насихаттаймыз. Халқымыздың ұлы мақтанышына айналған Шәмшінің әндері қазірде біздің символымызға айналғандай. Өйткені оның қай әнін алып қарасаңыз да тұнып тұрған лириканы сезінесіз. Осындай ерекше толғаныс пен жүректен шыққан тың туындылар мәңгіге жадымызда сақталады деген сенімдеміз. Жанар Әуез, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.